Ассаламу алейкум, ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Бір заманауи ғұламаның жазғанын айтып берейін. Көзіңізге кірпік түсіп көрді ме? Тік қадалып, тіліп жіберген дегілады ғой. Өмірде осындай проблемалар болады. Көлемі көзге түскен кірпіктей ғана, бірақ басқа нәрсені ойлатпайды. Түкке тұрғысты екенін білсенде жанынды қойырға жер тапқызбайды. Оқалай берсен уақыт өте жасына шыланып өзі ашығады, немесе қасындағы адамның көмегімен әп-сәтте құтыласын. Адамдармен қарым-қатынастағы кейбір келеңсіздіктер мен келіспеушіліктер сол секілді. Сырттай қарасаң, болымсыз дүние ойлап кетсен, ішін ашып, кеуден тарылады. Кірпік көзге түскенін өзіне жанымыз көзімізге көріне жаздайды, ал одан өткен қауіпті аурулар мен індеттерше. Неге біз індеттен сақтану үшін вакцина егеміз? Біраз адам осыны ұмытып қалды ма деп, мұнда абай отыр біраз танымдық дүниені төгіпті. Там-тұмын бөліп берейік. Негізі денеге түскен вирусты, бактерияны ағзамыз өлтіріп отырады. Бірақ біздің иммунитетіміз өзін-өзі қорғау үшін біраз уақыт кетеді. Яғни денеге түскен вирус бактериялармен күресудің тәсілін тауып, жеткілікті дәрежеде қорғаушы жасаушылар шығару үшін ағзаға уақыт керек. Сондықтан шығар, Англияда майда шүйде ауруға 2-3 күн антибиотик ішпеуге кеңес береді. Осы орайда айта кететін мына нәрсе бар. Аса қауіпті зиянкестер ағзаға түскенде жылдам көбейіп, өмірге қауіп төндіреді. Ал 2-3 күн олар үшін тым ұзақ болуы мүмкін. Оның үстіне кейбір вирустармен күресудің тәсілін ағза таппауы да ықтимал. Сондықтан біз әлі күнге спидтен толықтай құтыла алмай келеміз, дейді абай. Сондықтан вакцинаның рөлін әлі тарихтан да өмірден де ысырып тастауға болмайды екен. Бұны білсеңіз, бұдан маңызы еш кем емес тұрғын үй алу туралы мәліметтерге де қанық болыңыз. Осы Алматыда былтыр бір құрылыс компаниясы құны 6 миллион теңгелік пәтерін сатты. Кейін салып біткен соң 8 миллион болды. 8 миллионның 20% 1,5 миллионнан сәл астам ғана. Сонда несиені той жасауға, құда шақыруға да алып жүрген адамдар бар. Бірақ баспана үшін алғысы келмейді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі қаншама мүмкіндік беріп отыр. Тек пәтер алуға ғана емес, жер алуға да ақша береді мәселен. Жарты ақшасын жинасаңыз, жартысын береді. Баспана жерді 2025.кз деген сайт ашық қойды. Керек ақпарат ішінде тұр. 80-90 мың теңге айлықпен Алматыда пәтер жалдап жүріп, ақшаларын жинап, үйлі болған қыздармен бір жұмда қызмет етіп жүрмін. Бәр адамның өзіне және ниетіне байланысты, дейді Жұлдыз әпкеміз. Ал жағдыра бұған қосылады. 7-20-25 бағдарламасы бойынша құрбым баспаналы болып жатыр. 13 миллион теңгенің үйін алу үшін 2 миллион 400 мың теңге құйған. Сонымен бұл бағдарлама бойынша қалай үй алуға болады? Әуелі өзіңіз 25 миллион теңгеге дейін үйді табасыз. Оның 20% құясыз. 5 жыл мерзімінде атыңызда жылжымайтын мүлік болмауы тиіс. Тіркелу міндетті емес. Мысалы, Шымкенттің тұрғыны ретінде Астанадан үй ала беруіңізге болады. Бастысы, заңды төлем қабілетіңіз болу керек. Яғни төлем қабілетіңіз таңдаған пәтеріңізге байланысты анықталады. Несиені 25 жылға созбай, шаманы жетсе ертерек төлеп тастай аласыз. Ерлі зайыптылардың біреуінің басында баспана болса, екіншісі қатыса алады дегендей шарттарын білдіңіз енді. Ендеше сәттілік. Ал бір Жандос Құсайынов айырып берген білім мен түсінік туралы постыға кезек берсек. Кітапхана кітапқа сыңсып тұр. Интернет тегін кеңеске тұнып жатыр. Шынында әне мәселеге қатысты ақпарат пен мына мәселеге қатысты білімге кенде емеспіз. Демек біздің қоғам білімдар мен ақылманнан аяқ алып жүргісіз деуге болатын еді. Бірақ көп адам білімге бай болғанымен түсініктен жұрдай ау. Түсінік понятие. Бұл басқа, бұл білімнен жоғары. Егер адам түсініктен тұл болса, оның білімінен пайда жоқ. Кітап арқалаған есептеуші меді, бүгінгі қоғамдағы қазақылыққа жаны қас қит еткенде түрлі фобтармен айыптайтын ұлтсыз ақылмандар мен білімдарлар сол бала кездегі түсінігі жамандардан өсіп шығады ау деймін. Мораль білімнен бұрын түсінігінде дұрысты. Ал одан кейін уақытын дегер, себебі уақыт өмірдің өзі. Уақыт қайтып келмейді, уақытты көбейте алмайсың, уақытты біреуге бере алмайсың, біреуден ала алмайсың. Уақыт ең шектеулі байлық. Егер оны басқара алмасаң, басқа еш нәрсені басқара алмайсың. Жұмыс істеуге уақыт тап, ол жетістік кепілі. Ойлануға уақыт тап, ол қайрат көзі. Оқуға уақыт тап, ол білім көзі. Достарға уақыт тап, ол бақыттың шарты. Хош, бүгінгі айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман сау болыңыздар.